Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет, сіздермен бірге ғажайып туынды бағдарламасы. Қажығұмар Шабданұлы. Бұл есім қазақ оқырманына кешеуілдеп жетті. Тауқыметімен бұралаңы көп, ғұмырының тең жартысын Қытай абақтысында азаппен өткізген қазақтың қайсар қаламгері қараңғы тас бөлмеде отырып, ой толғады. Қапы қалмай қапаста жазған «Қылмыс» атты романында тағдырдың талайымен шет жайлап, қиыр қонған қазақтың тұрмыс тіршілігі суреттелді. Кітапта талай тәлкекке түсті. Автордың өзі жете алмай, арманда кеткен атажұртына артынан қалған аманаты мұрасы жетті. Елімізде «Қылмыс» романының 6 томдық толық нұсқасы жарыққа шығып, көзі қарақты оқырманның көзайымына да айналып үлгерді. Бүгінгі бағдарламамыз рухани күрескер Қажығұмар Шабданұлының «Қылмыс» романына арналмақ. Қазақ әдебиеті керуеніне кеш қосылған, тағдыры қиын жазушының тас түрмеде отырып жазған ұлы шығармасы «Қылмыс» романы. Роман кезінде Қазақстанды басқарған Голощекиннің қолдан жасаған ашаршылығына ұшырап, ата жұртынан ауып, жат жұртты пана тұтқан қазақтың 50 жылдық тағдырын суреттеген. Қажығұмар Шабданұлы саяси қылмыскер атанып, 40 жылға жуық өмірін темір тордың ар жағында өткізсе де, сол кездегі Қытай үкіметінің қитұрқы саясатын әжуалай отырып сипаттады. Тар қапақта қамалғанына қарамастан, түрмеде жатқан әдебиет деп атауға тұрарлық бір талай шығарманы дүниеге әкелді. Жазушының өзі туған жерге оралғанымен де, оның ғажайып туындысының елде жарық көруіне үлкен септігін тигізген Қазақстанның халық жазушысы Қабдеш Жұмаділов болатын. Қажығұмар Шабданұлы Шыңжаңдағы жаңа әдебиеттің, қазақ әдебиетінің негізін салушы классиктердің бірі. Бірнеше адам бар Шыңжаң қазақ әдебиетінің негізін салушылар, әр жанрда, прозада, поэзияда, драматургияда, сол сияқты сол қазақ жаңа әдебиеттің негізін салушылардың бірі. Біздің атамекенге шетелдегі қазақтардың өздері ғана оралған жоқ, оның мәдени мұралары да орала бастады. Соның бірі мына шетелдегі қазақ әдебиетінің көрнекті өкілдерінің бірі Қажығұмар Шабданұлы. Қажығұмар Шабданұлының шығармашылығы 6 томнан тұратын «Қылмыс» романы. Қажығұмар Шабданұлы 1925 жылы қазіргі Шығыс Қазақстан облысының Таңсық елді мекенінде дүниеге келген. 1930 жылдардың басында Қазақстанды жайлаған ашаршылықтан бас сауғалап, ата-анасымен Қытайдың Шыңжаң өлкесіне қарасты Дүрбілжін ауданына ауып барған. 1944 жылы Үрімжіде оқып жүрген кезінде ұлттық азшылдықтар көтерілісіне байланысы бар деген айыптаумен Қытай билік орындары тарапынан қудаланып, абақтыға түскен. 1952 жылы қызмет бабымен Үрімжі қаласына шақырылып, әуелі «Одақ» журналының, кейін «Шұғыла» журналының бас редакторы қызметтерін атқарған. 1958 жылы оңшыл, солшыл деген саяси айыптаулармен бас бостандығынан айырылып, 22 жыл бойы Такламакан шөліндегі тарым лагерінде айдауда болған. 1980 жылы жазасын өтеп әрі ақталып, бостандыққа шығады. 1986 жылдың 1990 айының 30 күні тұтқындалып, ұлттық дербестікті көздейтін үміт атты партия құрды. Және Қазақстанның астыртын ұйымдармен байланыс жасады деген айыптаулармен 15 жылға бас бостандығынан айырылады. Жаза мерзімін Үрімжі қаласының нөмір 1 түрмесінде өтейді. Жазушы 86 жасына қараған шағында өмірден озды. Қытайдың Шәуешек қаласында жерленді. Автордың бұл романы мемуарлық романдар қатарына жатқызылып жүргенімен де шын мәнінде жеке бір адамның ғана емес, сонымен қатар тұтас халықтың, ұлттың тағдыр тауқыметін суреттеген еді. 32 жыл 7 жасында, ол 25 жыл туған. 1925 жыл. 32 жыл ашаршылықта 7 жасында семьясымен Шәуешекке қарай өтеді шекараға. Мұның бәрі мына «Қылмыс» романының 1 томында жазылған. Түгел тәптіштелді. Әргім топталып өтуге жағдай жоқ, әкесі бір өтіп кетеді, ағасы бір өтіп кетеді, содан шешесі мен екеуі 7 жасар баласын жетектеп, шешесінің қалай шекарадан өткені түгел романда қызықты баяндалады, әрі аянышты. Қорқып отырасың, Аллай қолға түсіп кетеді ғой деп. Содан аман есен өтеді, бірін бірі табады, ол бір қиямет.
32 жылғы ашаршылықта шетелге босып барған, шетелге өткен адамдардың тұрмысын бірінші рет толық баяндаған Қажекен. Алты кітаптан тұратын туындының оқу барысында жазушының кейіпкер аузына салған қылмыс сөзі тура мағынада емес, сол қоғамның жандайшап өмірін астарлы оймен жеткізгендігі еді. Қажығымардың басқаларға ұқсамайтын жері, біздің жазушыларға да ұқсамайтын жері бар. Ол қайсы десең, Қажығымар нақтылы осы жақтан өткен адамдардың тағдырын өз басын өтті ғой, соны жазды. Қылмыс деп отырған сол. Мен жылқы қайырсам да қылмыс, бұзау қайырсам да бәр нәрсенің бәрі қылмыс есебінде деп болды ғой. Жазушы өзінің ішкі мұң мен зарын, өкініш пен арман тілегін осы бір романға сыйғыза білген. Сол түрмеде отырғанда, жаңағы қылмыс романын ана тарым лагерінен қайтып кеп бір 7-8 жыл бүгісі азат болып, бос болып жүреді. Сол кезде бастаған қылмыс романының алғашқы екі романы сонда жазылып шыққан кітап болып, үшінші кітабын жазып жатқанда бүгісіні 1986 жылы қайтадан ұстап кетеді. Қайтадан апар бірімжінің бірінші түрмесіне қамайды, 15 жылға кеседі. Сол қалған 4 томын Қажекен түрмеде отырып жазған қылмыстың. Қажығұмар Шабданұлы аз да емес, көп те емес біраз ғұмыр сүрді. Тәттісінен көрі ащы дәмін көп татты. Ол тарих бетінде тағдыр талқысына қасқая қараған қайсар жазушы ғана емес, абақтыда ең ұзақ қамалған жазықсыз жан ретінде де есте қалады. Оның кереметі 6 том көлемінде ғана емес. Оның қай жерде қалай жазылуында? Қажығұмар Шабданұлы жалпы біздің 40 жыл түрмеде отырып, бұ жағынан рекорд жаратқан адам, түрмеге отыру жағынан алдына ешкім түспейді Қажекен. Оның өмірімен көрген азабы туралы аз айтылып, аз жазылған жоқ. Қажығұмар қаламгердің есімі, тас түрмесі әлдилеген бесігі, тергеушісі ақ сүт берген анасы, 25 жыл соттың кескен кесімі деген өлең жолдары бар өр рухқа толы дастанына ақын Жәркен Бөдеш Қажығұмар Шабданұлының тауқыметі көп өмірін арқау еткен. Мен бұл кісі туралы тас бесік деген поэма жаздым. Үлкен поэма жаздым. Тас бесікті осы қазақ әдебиеті бәрі жариялады, кітаптарда тұрады, өзің оқып жүрген. Сонда тас бесік деп отырғаным, біз әуелі тал бесік қой енді. Тал бесік кәдімгі өзі біздің тал бесік, ана біз тербеп отырған. Тас бесік деп отырғаным, жастайынан түрмеге кіріп кетіп отыр. Сонымен тас бесік дедім. Сол бесікте өмір бойы отырды. Соңғы уақытта ғана бір екі жыл енді қойып бір көп ұзамай қайтыс болды. Иә, Қажығұмар Шабданұлының өксіген өмірі өктем саясаттан теперіш көріп, ата жұрттан ауа көшкен қандастарымыздың да тас маңдай тағдыры сияқты. Сонау 50-ші жылдардың басында Бақыт жолында деген повесінен бастап кейінгі Пана дейтін романы болды, тағы басқа романдары болды. Соның ішінде ең көлемді шығармасы мына 6 томдық қылмыс романы. Жалпы бұл қазақ әдебиетіндегі бірінші құбылыс. Өмірі қазақ әдебиетінде 6 томдық роман жазылмаған. 4 томдық болды роман. Әуезовтің Абай жолы романдары, 3 томдықтар, 2 томдықтар бар. Бірақ 6 томдық роман жазылмаған. Оны Қажекен жазды. Қылмыс романы 6 томнан тұрады. Шығармада басты кейіпкер Беғабілдің бастан кешкен оқиғалары арқылы 30-шы жылдардағы қазаққа төнген аштық апаты, солақай саясаттың елге төндірген зардабы, Шыңжаңға ашаршылықтан, қуғын сүргіннен қашып келген қазақтардың мүшкіл халге түскені, дүнгендер көтерілісі, Қытайдың өктемдігі баяндалады. Роман Атажұрт баспасынан әлеуметтік маңызы бар әдебиет түрлерін шығару бағдарламасы бойынша 2009 жылы жарыққа шықты. Осынау 6 томдық шығарманы төте жазудан кириллицаға түсіртіп, баспаға дайындаған Қабдеш Жұмаділовтың өзі болады. Бұл шығару қиын алды, мен баспаға дайындау керек. Бұл арабша жазылған нәрсе, емеласы бөлек, ожақтың мына баяғы Байтұрсын емеласы ғой, Шыңжаңдағы. Оны мына
біздің кірлісте жазуына көшіру керек болды түгел. Мен 2 жыл отырдым осы қылмысты баспаға дайындап. Кірлістеге көшіру керек, сонан кейін оны компьютерден өткізу керек. Компьютерден кейін оқу керек. Оның қатасын түзеу керек. Ол қалың-қалың 6 том, әр қайсысы 5-6 жүз беттен. Компьютердің өзінде 500 беттен. Компьютер әрине босқа баспайды деген, әр қайсына 150 теңгеден төлегенде бір беті 500 теңгеден, 500 бет. 6 том қанша бет болады? 3000 бет болады ғой. Немесе 3000 беттің үстінде 4000 беттей. 4000 бетті сіз 150 теңгеден төлеңіз, соның бәрін әйтеп шыдап дегенмен баспаға дайындап, оның мынадай электронды вариантын жасап, баспаға өткізді. Бізде мына қауымдастықта ата жұрт деген баспа орталығы бар, осы арқылы жарық көрді. Енді бұл кітаптың шығуына жасыратын жоқ, бірден 6 том болып шығуы оңай емес. Бұған енді бүгінгі мәдениет және ақпарат министрі Мұхтар Құл-Мұхаммедтің тікелей көмегі болды, оны біз ашып айтуымыз керек. Тергеуші оның бүкіл тірлігінен билікке қарсы қылмыстың ізін көреді. Әр тараудың басында «Құдіретті тергеушім, өтірік қоссам тас төбемнен ұрыңыз» деп бастайды. Жазушы мен қоғам арасы кереғар. Оның жазғандары ащы әжуаға, мысқылға толы. Мен бұрын ана қылмыстың алғы сөзінде жазған, бұл шығарманың кіндігі түрмеде кесілген шығарма деп. Оның керемет әлгі таңғажайып туынды болатын себебі, оның жазылуы, мазмұны көлемез алына, қай жерде жазылуына байланысты? Түрмеде. Ал Шыңжаң әдебиетінің мына біздің Қазақстан әдебиетіне ұқсамайтын бір жері бар, ол жерде түрме әдебиеті дейтін бар. Ал Шыңжаңда түрме туындыларының негізін қалағандарының бірі Таңжарық Жолдылы дейді жазушы. Ол Үрімжі түрмесінде 7 жыл азап шегіпті. Ақын шығармаларының 70% қапаста отырып жазған екен. Арада жарты ғасыр өткенде оның осы ауыр жолын бүгінгі сөз етіп отырған біздің кейіпкеріміз жалғастырған екен. Таңжарық ақын негізін салған. Таңжарық ақын 40-шы жылдан 47-шы жылға дейін 7 жыл түрмеде отырған, сонда өзінің бүкіл шығармаларын 70%-ын түрмеде отырып жазған. Сол Таңжарық салып кеткен жол бар. Сол негізде Қажекең де түрмеде отырып қылмыстың қалған 4 томын сол жерде бітірген. Сыр қазына арқалаған тілдей қағаздардың шекара асып, әртүрлі жолымен Қабдеш Жұмаділовтың қолына жетуінің өзі үлкен бір хикая. Ол енді поэзияны жазу, оны сыртқа тарату біршама жеңіл. Поэманы, өлеңді жұрт жаттап алып, бірге отырған камерада бірге отырғандар жаттап алып, жазып алып шығып кетуге болады. Ал прозаны, романды бөлшектеп далаға шығару деген өте қиын. Мынау сол Қажекеңнің талантына бір таң қалсаң, ол кісінің оқыптылығына екі таң қаласың. Сол түрмеде жатып, әртүрлі жолдармен, кілтшілермен сондағы түрме қарауылдарыменен келісіп, тіл табысып, әртүрлі нанның арасына, Қытайдың алым омы дейтін нандары болады, соның арасына салып, бір бет, екі бет, үш беттен бүктеп, далаға шығарып отырған, нөмірлеп. Еркіндікке шығар шықпас екі талай бола тұра, ол зынданда жатып барлық шығармасын естіріп, туысқандарына беріп отырған. Содан Үрімжіде осының семьясы туысқандар болды. Солар арқылы соларға жинап отырған. Кейін сол жиналған бөлшек-бөлшек қағаздарды нөмір бойынша қайтадан монтаждап деген құрастырып деген сөз. Қайтадан құрастырып, соның үшінші том, төртінші том, бесінші том деп, алтыншы том қып қайта жазып шықты. Міне, бұл қылмыс романның көшірме нұсқасын елге жіберуге өтініш білдірген Қабдеш Жұмаділовтың өзі еді. Бұл кісі 2000-ші жылдар Үрімжі түрмесінен босап, Шәуешекке келіп деген естіп, мен сәлем айтқам. Келіп кетіп жүрген, осында бір жиендері келді, басқа Шәуешектен біреулер келді. Ол кісі маған сәлем айтыпты, бар ма екен, барып жолық деп. Мен ол кісіге сәлем айттым, амандықты білдіріп. Сосын мынадай өтініш айттым Қажекеңе. Қажекең бұдан кейін жаңа шығарма жазар, жазбас, бірақ мына қылмыс дейтін романды
көшірмесін жасатып әрине. Бір данасын Қазақстанға жібере берсін Алматыға. Маған, менің әдірісіме. Біз мүмкіндік туса бұл жақта ол кітаптарды шығарамыз деп. Сол сәлем бойынша Қажекең шынында да солай кірісіпті. Жаңағы бұрынғы шыққан екі кітаптың өзінде редактордың күзеген жері бар, дүзеген жері бар, саясатқа түбіре келмейді деп алып тастаған жерлері бар. Солардың бәрін Қажекең қайтадан дүзеп, орнына салып, түгел бір-бірдеп маған жіберіп отырды. Осылайша жанашырлық танытқан Қабдеш Жұмәділовтің өтініші орындалып, шығарма аман-есен ата жұртқа жетеді. Алдымен шыққан екі кітабын, бұрын шыққан соның көйін үшінші кітап, сонсын төртінші қолжазба күйінде. Мына жәшіктің ішінде Қажекеңнің бүкіл қолжазбалары менде сақтаулы. Алты бөлек. Әдіріс. Бірі бақ, Алматы қаласы Қабдеш Жұмәділовке тиісін деген әдіс. Сол бойынша әр түрлі жолмен келдім кітап. Әр түрлі контрабандалық жол дейікші тырнақшаның ішінде. Сондай жолмен. Көшіп өткен ағайындардың көшімен бірге келді. Қыдырық келген адамдардың чемоданында келді. Әйтті, бүйтті, әйтті, түрлі жолдармен алты том түгел менің қолыма жетті. Кітап жарыққа шыққаннан кейін халықтың ден қоя оқитын туындысына айналды. Бұл қазақ әдебиетінің тарихында болған үлкен құбылыс еді. Алайда кітаптың өте аз данамен таралғандығына Қабдеш Жұмәділовтің айтар өкпе назы да жоқ емес. Кітаптан бизнес жасауды білмейді біздікі, кітаптан табыс түсіруді білмейді. Республиканың түкпір-түкпірінен келді ғой, қалмыс романы шығыпты деп. Ақтөбеден, Оралдан, Маңғыстаудан, Қызылордадан, құдай-ау, мынау Қызылжардан қаптап кетті. Алдына тиіп, артына тимей қалды. Ал енді осыны тым құрса бір 10 мың данамен шығарса, өзіне зақтап, және баспаның шығынын өте өкіметке пайда түсірейін деп тұрған кітап қой. Қажекең ақыр гонорар алмайды, оған іштеме төленген жоқ. Сондай-ақ романдағы өз есіммен аталатын кейіпкерлердің бірі Жағда бабалық туралы сөз қозғамай кетуге болмас. Ол кезінде Шыңжаңдағы ұлт-азаттық қозғалысының бел ортасында болып, өткен ғасырдың 50-ші жылдары Қытайдың Тарбағатай аймағында Іле Қазақ автономиялы облысында басшы қызметтерін атқарған тұлға. Бірақ кейінен қуғындалып, 1961 жылы Қазақстанға қоныс аударған. Өзі екі рет қашып ұсталып, шекарадан өте алмаған. Оу, Қашқария деген анау ненің ар жағында жатыр, Тәңіртаудың ар жағында, шөлде жатыр, жете алмай. Ал мына кітапта, кітабында өзінің биғабыл, өзінің прототипі. Биғабылды өткізеді, шекарадан. Өзі өтілмесе де өмірде, биғабылдың жолы боп Қазақстанға Алматыға жетеді. Сонда алдынан шығатын кім бар дегенде, екі адамның атын атайды біреуі. Жағда бабалық қып. Басқалардың бәрі өзгерген аттары. Оны білетін адамдар ғана біледі Шыңжаңдағы. Үлкен ересек адамдар біз білеміз мысалы. Қажығұмар Шабданұлының мұрасын жинап, бейнеттеніп жүрген Қабдеш Жұмәділов жазушымен бір ақ рет кездескен екен. Ол тіпті ілгеріде 1955 жылы. Мен гимназияның соңғы жылында оқып жүрген кезде. Гимназиспін оқыр. Ол кісі танылған жазушы Үрімжіден біздің Тарбатайға, Чәуешекке, Дөрбүзінге неменеге кепті. Былай іссапармен, командировкамен демалысқа. Сонда бір жұма қасында жүрдім. Өйткені менің ол кезде Шыңжаң газетіне өлеңдерім шығады. Шұғыла журналының 56-шы жылғы бірінші санында менің Жамал дейтін тұңғыш әңгімем шыққан. Аздап танылып қалған, менің атымды біледі. Сонда Қажекеңнің мені көргенде екеміз Дөрбүзінде бір тойда алғаш кезігіп қап. Мынау Қабдеш Жұмәділов дегенде. Күліп айтқаны бар еді, ой сені бір біз қаркесте бір әжептеу жасқа келіп қалған жігіт екен десек, сен әлі мұртыңда шықпаған бала екесің ғой деп таңғалғаны бар еді. Осылай қазақ әдебиетінің қос тарланы Шәуешекте кездеседі. Ұстазының қаламынан туған шығармаларын іздеп жүріп оқитындығын дәлелдей түсу үшін Қабдеш бір амалын табады. Сонда бірі біздің үй дейтін поэмасынан бір шумағын айтып жібердім. Былай деген сөз бар еді, әке шешесінің арасындағы қатынас жөнінде. Кей кезде ұрысыпта қалысатын, кей кезде шыны шәйнек шағысатын, кел қамшы керегеден ыршып түсіп, басымен шешеміздің алысатын дейді.
керемет қой. Ол кезде қазақ ашуланса, әйелін сабап жіберетін қамшы қолда. Осы бір реалистік сурет жаңа поэманың ішінде. Тұнып тұр осы секілді. Соны мен де айтып жердім қажекеңе. Соған ол разы болып, жалпы ақындардың бір шума көреуін жатқа айтсаң керемет разы болады. Баласының бетінен сүйген сияқты болып, сүйген сияқты. Аналар разы болады ғой сол секілді. Жазушы әдебиеттегі ұстазы Қажығұмар Шабданұлының батасын алып, шығармашылық әлемінде оның ақыл кеңесін өз кәдесіне жаратады. Маған да кеңес берді. Мен енді бір жылдан кейін Алматыға оқуға баратынымды ол кезде білмеймін. 56 жылы келдім ғой оқуға. Бұл 55-те болып жатқан екен. Түбі прозаға ауысқаным жөн. Проза кең құлашты. Мына өмірді, мына үшін әлі қопарылмай жатқан тың дүние біздің Чыңжаңның өмірі, Чыңжаң қазақтарының өмірі. Ол енді әлгі көңіл күйменен өлеңді жазуға болады, бірақ оның бәрі поэзияға сыймайды. Түбі прозаға көшкенің жөн деп. Сол Қажекеңнің кеңесімен ең алғаш мені Жамал дейтін алғаш кәңгі мені жазып жүргенім содан. Қылмыс романы қазақ әдебиетіне жаңалығы көп үлкен құбылыс әкелген кесек туынды болып тарих бетінде мәңгілікке қалар хақ. Енді мына кімді әгер әлемдік басқа тілге аударылса, ол әлем бір кездегі қазақтың тағдыры қалай болғандығын қашқан пысқан қазақтың соны түсінетін болар еді. Екінші жақтан бұның жазу ерекшелігінде мындай нәрсе бар. Әлгі қиыннан қиыстырып артық бояу жақпайды. Артық бояу жоқ. Нақ кәдімгі сөзді көрген білгенін әдемі кәдімгі түсінікті тілмен, қарабайыр емес, қарапайым тілмен оқушыға әдемі жеткізеді. Осының әлгі бүкіл кітап тергеушіге жауап беру стилінде жазылған. Бұл кәдімгі Мыңбұртынның стилі. Мыңбұртын мына Шахризада ана қанға ол құдіретті қан ием деп бастайды ғой. Сосын әңгімесін күнде бір ертегін айтып отырады, сонымен Мыңбұртын. Ал енді пайда болған, ал енді мына Қажекең қылмыс деп отырған, бүкіл ісім қылмыс дейді. Қылмыс деп неге ат қойған? Өте дұрыс дейді, мына құдіретті тергеушім дейді, өтірік қоссам тас төбемнен ұрыңызды деп бастайды әр тарауды. Сонан кейін менің туғаннан бастайды, менің дүниеге келуімнің өзі қылмысты. Ажыбалап отыр да тергеушім. Қылмыспын мен, туа салып қылмыс. Мен тумасам осы ненің бәрі болмаса еді ғой дейді, қылмыс жасамас едім. Оның кейін қылмыскер менің шешем дейді, мені дүниеге алып келген. Және мен ашаршылықта сөйлерді қалтыра салмаймын. Қолымнан жетектеп 7 жасымда осы жерге алып келген екінші қылмыскер шешем дейді. Анам дейді. Сөйтіп ана үлкен мысқыл ажуа мен жазылған өткір тілі өткір. Сонсын реалистік роман. Бұл жеке өмір баянған емес, Шыңжаң қазақтарының 50 жылдық өмірінің шежіресі ғой. Эпопеялық роман, мұны эпопея деуіміз керек. Қажығұмар Шабданұлы зілмауыр сағыны шарқалаған айбарлы алаш азаматы ретінде де еске алына бермек. Ғажайып туынды шында. Өзі жазушының тағдыры да қызық. 40 жыл түрмеге отырғанның өзі әлгі қызыл кітапқа жазылатын рекордын игерсе. Біз қазақ өзгеден бірінші орынға шықпасақ та түрмеде отырудан бірінші орынға шығыппыз ғой. Мен тексеріп көрдім, дүние жүзінде 40 жыл отырған ешкім жоқ екен, қазақтан басқа, және Қажығұмардан басқа. 26 жыл отырған, 20 жыл отырған анау кім Мандела сияқтылар 20 жыл отырған мысал. Бір жер біреу бір испанның ба, біреудің бір несі 26 жыл отырған екен. Ал 40 жыл бұ жағынан да Қажекең рекорд жаратты. Сонсын мына 6 томдық роман жазу жағынан да қарызы басқа шықты. Шында да ғажайып туынды. Қытай қазақтарының соқтықпалы тағдыры туралы қалам тартып, омыраулы ой айтқан жазушы, түрлі саяси себептерге байланысты қуғындалып, абақтыда отырса да тоталитарлық тәртіпке басын иген емес. Ғұмырының соңына дейін қаламын тастамаған қаламгердің ақырғы арманы ата жұртының жусанды даласын бір көріп, көкірек кере бір тыныстау еді.
бірақ оған да жете алмай арда азамат көз жұмды. Қытайда ғұмыр кешіп жатқан қарагөз қандастарымыздың тағдыры туралы өлмес туындысын бізге мәңгілік аманатқа қалдырғандай, бүгінгі ұрпақтың тіпті келешектің де алдындағы парызы жазушы шығармаларын қастерлеу болмақ. Осымен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Келесі аптада жүздескенше аман сау болыңыздар.